Ассаламу алейкум, эфирде түнгі жаңалықтар, студияда Мирлан Алтынбек. Батыс Қазақстан облысында ұсталған радикалдар интернеттегі ислам мемлекеті халықаралық террористік ұйымның ақпараттарын негізге алып отырған. Бұл туралы Қазақпарат агенттігінің ресми сауалына берген жауабында Қазақстан Республикасының ұлттық қауіпсіздік комитетінің баспасөз қызметі хабарлады. Лаңкестік қызметті атқару үшін шетелден қаржы жіберілгендігі және өзге де көздерден қаражат болғаны туралы ақпарат анықталмаған. Оларда діни және рухани көшбасшы болмаған. Лаңкестік үшін қажетті қаруды олар оқ-дәрі сақтау орындарына шабуыл жасау арқылы алуды жоспарлаған деп атап өтті ведомстводан. Айта кетейік, 12 және 30 тамыз аралығында Ақтөбе және Батыс Қазақстан облыстары аумағында үш радикалды топтың іс-әрекеттеріне тосқауыл қойылды. Батыс Қазақстан облысының 10 тұрғыны және Ақтөбе облысының 11 тұрғыны қамауға алынды. Маусымдағы лаңкестіктің зардабын шеккен Ойландық Жәрменов паллады қару-жарақ дүкенінің иесі Артем Гарлаевтан 5 миллион теңге моральдық шығын талап етті. Қару-жарақ дүкеніне шабуыл жасағандармен атыс кезінде күзет қызметкерінің басы мен денесіне оқ тиген. Ол әлі күнге дейін ауруханада ем қабылдап жатыр. Алтынай Сағындықова жалғастырады. 5-ші маусым күні паллада қару-жарақ дүкеніне лаңкестік шабуыл жасалды. Дабылды ести сала күзет қызметкерлері 38 жастағы Ойландық Жәрменов пен оның әріптесі Мирхан Тәжібаев оқиға орнына 4 минут ішінде жетіп болған. Қарулы топ оларды оқ жаудырып қарсы алды. Ойландық Жәрменовтің басы мен денесі зақымданған. Дәрігерлер оның денесінен 3, басынан 3 оқ алды. Оқтың біреуін хирургтар жігіттің басынан шығара алмаған. 3 ай бойы ауруханада жатып ем қабылдап жүрген жәбірленуші бүгін дүкен иесі Артем Гарлаевтан 5 миллион теңге моральдық шығын талап етті. Себебі екі баласы бар, жұбайы жұмыс істемейді. 3 ай бойы қарызданып күн көріп жүрген жәбірленуші жұмысқа жарамсыз болып қалған. Жетіп бітіра деген алтауын алды, біреуі ішінде тұр дейді, әлі тұр. Ол деген белгісіз дейді, әлі жатырмын, мен осы күнінде сұранып келіп тұрмын бәйіншеден. Бәйіншеден жатырмын. Әзірше мені бәйінше бесплатын істеп жатыр, артынан өздері айтады шығар. Әлі белгісіз нормально жазылып кетуін жазылмаған. Ешқай жерге жарамайсың дейді бірақ жұмысқа. Ойландық Жәрменовті сотта Нұржамал Әжіғалиева қорғайды. Сотқа арыздану үшін жәбірленуші денсаулығының жақсаруын күткен. Жәбірленуші тек қана жан азабын емес, сонымен қатар тән азабын да басынан кешіріп отыр. Бұның салдарының барлығы тек қана оған емес, оның жұмысына ғана нұқсан келтірген жоқ, сонымен қатар оның отбасына да, бала шағасына, барлығына жаңағы нұқсан келтіріп отыр. Өйткені бұл адам сол өзінің отбасының жалғыз асыраушысы, жұбайы жұмыс жасамайды, кішкентай баласы бар. Сондықтан меніңше бұл жерде моральдық залалды талап ету, оның біріншіден конституциялық құқы, екіншіден әр келтірілген жаңағы залал ол енді өндірілуге тиіс айыпталушының тарапынан. Айта кетейік, бүгін паллада қару-жарақ дүкенінің иесі Артем Гарлаевқа қатысты сот отырысы жалғасуы тиіс болатын. Қорғаушылардың бірі отбасы жағдайына байланысты сот отырысына келмегендіктен процесс кейінге шегерілді. Алтынай Сағындықова, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Жылу құбырларын гидравликалық сынақтан өткізу жұмыстары аяқталуға жақын. Мамандар құбырларды тексеріп жатыр. Ақаулар табылған жағдайда ретке келтіріліп, жұма күні қала бойынша ыстық су берілетін болады. Ал жылу маусымына шаһарымыздағы тұрғын үйлердің үшеуі ғана дайын. Әсел Салимова тарқатады. Трансэнерго акционерлік қоғамы кеше жылу құбырларын сынақтан өткізуді бастады. Қазір биыл жөндеуден өткен жылу құбырларына ыстық су жіберіліп жатыр. Табылған ақаулар жөнделетін болады. Ауа Трансэнерго ТЭЦ акционерлік қоғамымен бірлесіп қаланың жылу желілерін гидравликалық сынақтан өткізіп жүр. Бұл сынақтар магистралды және кварталды желілерді сынақтан өткізуі көзделген. Магистралды желілер 16 килограмм қысыммен, ал кварталды желілер 10 килограмм қысыммен сынақтан өткізіледі. Магистралды желілер 16 килограммға жеткеннен кейін қысымы 10 минут бойы ұстап тұрамыз болды. Қысымды және содан кейін қысымды азайтып, тексеріп адамдар жылу желілерді қандай ақаулар шыққанын тексеріп, содан кейін оларды тез арада жөндеуді тырысамыз.
Жылу мекемесі мамандарының айтуынша, шахармыздағы көп қабатты тұрғын үйлердің үшеуі ғана жылу маусымына дайындық құжатын алған. Мыңнан астам үй қысқа дайын емес деген сөз. Олардың бірі Жаманқұлов көшесіндегі номері 15-ші үй. Көп қабатты тұрғын үйдің жылу жүйесі қараусыз жатыр. Жертөлелер қоқыс орнына айналған. Тұрғындардың айтуынша, құбыры бірнеше жылдан бері ауыстырылмаған үйдің бірінші, екінші қабаттарындағы пәтерлер қыста жылымайды. Нелерде айтады ғой, болмайды деп, бірінші этаж, екінші этаж дағылар. Бізде болды, қыста жақсы болды. Бірақ ондай мықтысы болмайды. Мықтысы болмайды. Қан жылым болып тұрады ғой. Ал жылу беру маусымына дайынды қағазын алған алғашқы үйлердің бірі Тургенев көшесіндегі номері 100-ші В үй. 10 қабатты үй 2008 жылы пайдаланылуға берілген. Жылу жүйесінде пайда болған ақаулар жыл сайын уақытында жөнделіп тұрады. Ну, в этом году мы в начале сентября провели прочистку, промойку. Осы жылы жылу жүйесін даярлап, қыркүйектің 10-да құжат алдық. Тұрғындармен еш мәселе жоқ. Үйіміз өте жылы. Кейбір пәтер иелері қыс мезгілінде жылу батареяларын ажыратып қояды. Туындаған мәселені уақытында шешеміз. Трансэнерго акционерлік қоғамының қаламыздағы жылу электр орталығымен бірге жүргізіп жатқан жұмысы ертең аяқталады. Жылу құбырлары гидравликалық сынақтан толық өткізілген соң тұрғын үйлерге ыстық су беріле бастайды. Асел Салимова, Әлім Жамолдабеков, Тәулік. Келер көктемге жеткізбей қала жолдарын су шайып кететін сыңайы бар. Кешегі жаңбырлар көшелерде көл болып жатыр. Кей аудандарда жағдай күрделі. Тілші материалы. Шерняз және Ряхов көшелерінің қиылысында судан аяқ басар жер жоқ. Жақынмаңдағы үйлердің тұрғындары кешегі жаңбырда балабақша мектепті айтпағанда таяқтастам жердегі дүкен мен аялдамаға жете алмай қиналған. Ал көліктер көлдей болған суды кешіп жүр. Ряхов көшесінің тұрғыны Жолдыбай Көшеров су соратын көлік жіберуді сұрап қалалық әкімдікке хабарласқан. Ондағылар зейнеткерді әрі-бері сілтеп, арнайы техника бұл жерге ақыры келген жоқ. Халық шаһар басшысының өзінен көмек сұрайды. Айналайын әкім, жәрдем бер, біз аралдың ішінде қалып қойдық. Балдар детсадқа бара алмайды, дүкенге бара алмайды, ана 25-ші автобусқа міне алмаймыз. Енді не істеріміз білмейміз, судың ортасында отырық. Жәрдем берілер, телефон сұрап, ЖКХ бәрі сағаныз бұнда дейді, әкімгіз бұнда дейді. Қайда осы әкім, барма бізді. Локомотив көшесінің де жағдайы осындай. Аумақ солай мен соға кетіп жатыр. Тұрғындар қақпаларды жағалап, жалғыз аяқ жолмен амалдап жүр. Көліктегілердің суды кешуден басқа шарасы жоқ. Жаңа Бермудский треугольник дейді, сол сияқты. Бізде мына машиналар кіреді, су болды, шыға алмайды. Машиналар көбі келмейді де, сол мәселені енді білмеймін, шын өтірігін. Жаңа ақша бөлді дейді, темір жол салады дейді. Но мынау пастайын осылай, почти 20 жыл тұрмын мен осы жерде. Осындай азап. Судан өте алмай жүрдік қой, қайда өтеміз міне. Кеше мына машинаны мына аулаға тақап қойып қойды. Ал содан өте алмай баламыз екеуміз азар өттік, әйтеуір бір-біріміздің қолымыздан тартып. Мынау суды өздерің көріп тұрсыңдар, қандай су екенін. Бұны міне бір-екі сорып кетсе ғой, сормайды ғой, сол машинаң келеді де мына жағын сорады да кетіп қалады. Ар жағына бармайды, көріп тұр көздері. Үш жыл бұрын салынған нарықтан пайда жоқ дейді осы көшенің байырғы тұрғыны Мидвай Шагиров. Суағарға жиналған ылғалдың әрі қарай ағып кететін арнасы қарастырылмаған. Көшенің басына жеткен су сол жерде қайта жан жаққа жайылады. Арық салды, үш жылдай болып қалды, бірақ нәтиже жоқ. Ол тек атағы болмаса арық деген, көбі көміп тастап, негенсің ана су ақпағасын сасыйды, иіс шығады көшеде. Сосын бәрі алды да үйдің қасына жауып тастады. Енді сол арықты бастап, оны қарап нетсе білетін адамдар, мен білмеймін, істеген адам елі білмейді, елі тек ақша істеу, былай қарап тұрса. Салат, одан ешқандай пайда көрмейсің, зиянды. Суағар мәселесі қаланың қай көшесі болмасын өзекті. Арығы бары да, жоғы да кешегідей жауын болса, күлге айналады. Әкімдіктегілер бұған арықтардың бітеліп тұрғанын себеп қылды. Енді қазіргі да қала аумағында 35 мың километрден астам арық жүйесі бар. Яғни ол жабық арық жүйесі, ашық арық жүйесі, яғни олар қазіргі таңда өз жұмысын атқаруда, кейбірлері бітеліп қалған болса, яғни оны тазалау жұмыстары атқарылды. Яғни ол арық жүйесін салу жұмыстары мен тазалау жұмыстары қазіргі таңда жүргізілуде. Руслан Төреғали, Оспанов, Тайбеков, Ғайза Жұбанов атындағы көшелерге арықтар салынып жатқанын айтты. Жаңа суағардың бірі кешегі жаңбырдың кезінде сынақтан сәтті өткен. Марат Оспанов
біздегі бизнес центр ауданда, яғни су көптеп жиналуы көрінеді едік. Қазіргі таңда ол жерде арық жүйесі орналастырған болатын, яғни жөндеу жұмыстар аяқталу барысында. Қазіргі таңда осы жаңбырдан кейін, яғни бұл аумақта, яғни су жиналатын біз көрген жоқпыз. Жалпы Оспанов көшесіндегі жол жөндеу жұмыстары қарашада аяқталады. Бүгінге дейін асфальттың төменгі қабаты төселіп, жиек тастары орнатылған. Енді беткі қабаты салынып, көшенің гүлзарға жақын аумағында тағы бір суағар жүйесі жасалады. Гүлвира Сейтянова, Жасан Шыбай, Тәулік. Таяуда ғана облыстық ішкі істер департаментіне басшы болып тағайындалған Махамбет Абисатов бүгін қоғамдық қабылдау өткізді. Нұр Отан партиясы облыстық филиалының ғимаратында өткен қабылдауға 8 тұрғын жазылған екен. Көбі құқық қорғау қызметіне қайта орналасу, қызмет орнын ауыстыруға өтініш жасады. Алматы облысында туып өсіп, құқық қорғау саласында абыройлы еңбек етіп жүрген Махамбет Абисатов бүгін ақтөбеліктерді қабылдады. Бұған дейін Батыс Қазақстан облыстық ішкі істер департаментін басқарған ол ақтөбеліктер үшін бейтаныс басшы. Дегенмен көбі үміт артып, сеніммен келді. Ұзақ жылдар бойы шешімі табылмай келе жатқан мәселелерді айтып, көмек беруін сұрады. Солардың бірі Өмірбек Ситалин. Зейнеткер өз үшін емес, аттестациядан өте алмаған баласын ойлап жәрдем сұрады. Бірақ заң ортақ, талап бір. Сондықтан бір кездері құқық қорғау органы қызметінен шығып қалған Ескендір Ситалин енді бұл қызметке қайта орала алмайды. Елбасының жарлығы бойынша жасалған нәрсе, значит, аттестациядан өтпеген адам қайтадан органға алмайды. Ондайдан ешқандай мен қолыма келмейтін нәрсе ол. Сіз мен түсініңіз. Талай адамдар 12-ден бері, значит, арыздалатыр, қайтадан кіргіміз келеді. Кінеш жоқ ешқандай. Жоқ. Аттестацияның шешімі бар, комиссияның шешімі бар. Мен қарсы. Ал Әлібек Нұрмағанбетов баласы Серік Нұрмағанбетовті Маңғыстау облысынан Ақтөбе қаласына қайтаруды сұрады. Себебі өзі екі рет жүрек талмасы дертіне ұшырап, күтімге зәру болып отыр. 2012-де, 2005-те, 15-ші жылы екі рет атқарған лауазымынан босатылған бала. 2003-те органнан қатарынан шығарылған бала. Ол сол кезде жұмысқа кірді ғой. Жоқ, мінекі қараңызшы. Мен қалай жұмыс істейтінімді білмеймін оны. А ол егер де нарушение жасаса, нарушениесі болған болса, милицияға қайттан алынбайды ғой. Жоқ. Сіздердің заңдарыңыз солай ғой. Жоқ, мінекі қараңыз. Ол қайттан восстановить етіп тұр ол жұмысты. Вот восстановиться еткенде 2003. Значит, оның нарушениесі жоқ. Жоқ, 13-те. 15 жылы бір жылдан кейін қайтадан лазаумнан босатылған бала. Мен қалай істейтін кім екенін білмеймін. Мен жеке есімді сұрап аламын да, балам. Зерттеймін оны. Жарай ма? Маңғыстау облысында жұмыс істеуі керек деп міндеттелгенімен шешілмейтін түйін жоқ екен. Махамбет Абисатов әріптесіне хабарласып, өтінішті жеткізді. Әріптесі мәселені қайта қарауға уәде етті. Просто әкесі ауырғасын, үлкен баласы болғасын, это сидит, у него рука левая трясётся после двух инфарктов. Не, нету. Там брат еще есть, ну брат это в ауле. Их всего двое, этот старший. Если в Кареге, если бы какой-то сыщик был там, это Штирлиц, я бы не просил, я бы сам такого не отдал. Мұнан өзге облыстың бас полицейінің қабылдауында оралмандар басшының сөзіне алданып қалған қарапайым жұмысшылар келді. Махамбет Абисатов кез келген сұрақтың заңды шешімі болатынын жеткізді. Тамыздың 26-сынан бастап жаңа қызметке тағайындалған ол бұған дейін 5 ауданда болған екен. Әсіресе Алға ауданының Маржанбұлақ ауылындағы учаскелік инспектордың жұмысы көңілінен шыққан. Махамбет Абисатовтың айтуынша, полиция қызметкері нақты жұмысы мен танылуы қажет. Кеңсесінен шықпай қағаз көшіргендерді емес, көшеде жүріп халықпен жұмыс істегендерді құптайтынын жеткізді. Айта кетейік, Нұр Отан партиясының ұйымдастыруымен мұндай қоғамдық қабылдау алдағы уақытта да кестеге сай өтіп тұратын болады. Биыл облыстық ішкі істер департаментінің басшылығы екі рет қабылдау өткізіп, 13 сұрақтың 4-і оң шешімін тапқан. Алтынай Сағындықова, Сергей Калашников, Тәулік. Редакциямызға келіп түскен жаңалықтардың бастылары осындай, амандықта көріскенше.